Үкімет пен Ұлттық банк аграрлық секторды қолдау үшін жүзеге асырылатын іс-шаралар кешенін әзірледі. Ондағы мақсат алдағы 5 жылдың ішінде агроөнеркәсіптік кешендегі еңбек өнімділігі мен өңделген өнім экспортын 2,5 есеге арттыру. Сондай-ақ саланың серпінді өсуіне қажетті жағдай жасау, жаңғыртудың қарқын төмендетпеу, күрмеу күрделі мәселелерді шешу. Бұл жұмыстарды іске асыру аясында Үкімет пен Ұлттық банк ЦСА банктен 450 миллиард теңгеге ауыл шаруашылығы несиелер портфелін сатып алу тетіктерін пысықтап жатыр. Бұл банктен қарыз алушы агроөнеркәсіптік сектор кәсіпорындарын қаржылық сауықтыруды қамтамасыз етуге мүмкіндік береді.